Жедел қойма бұл бірыңғай дистрибьютордың астаналық хабынан келетін дәрі-дәрмектерге арналған ауыстырып тию пункті. Жүйе қарапайым. Тауар келесі алысымен 2 апта ішінде дәрі-дәрмектер тапсырыс берушілерге таратылады. Барлығы жақсы ұйымдастырылған. Мониторинг тобының мүшелері жүргізген рейд барысында СК фармация бұған дейінгі кемшіліктерін түзеткенін атап өтті. Ситуация у нас находится вот именно под контролем. Жағдай бақылауда. Қажетті дәрі-дәрмектер Нұрсұлтандағы жалпы хабта сақталады. Сатып алу жүйесі бойынша облыстағы 49 медициналық мекемеге бөлініп таратылады. Бұл бюджет шығындарын бақылауға мүмкіндік береді. Қазір амбулаториялық және стационарлық емдеуге қажетті дәрі-дәрмек қоры бар. Коронавирустың екінші толқынына дайындық жүріп жатыр. Сондай-ақ СК фармацияның жіберілген қателіктерін орнын толтырып жатқанын көріп отырмыз. Бүгінде қоймаға Нұрсұлтан қаласынан дәрі-дәрмек тиелген тағы бір жүк келді. Бұл 19 миллион теңгеден астам қаржыны құрайтын 11 позиция. Келесі жүк 29 қазанда келмек. Мы можем сказать полностью с уверенностью, что дефицита препаратов. Я без дәрі-дәрмектің жетіспеушілігі болмайды деп сеніммен айта аламыз. Өйткені медициналық ұйымдарда бір айлық, біздің базада 2 айлық дәрі-дәрмек қоры бар. Облыстық әкімдік пен денсаулық сақтау басқармасы 2 айлық тұрақтандыру қорын құрды. 2021 жылға сатып алу жүріп жатыр. Алғашқы дәрі-дәрмектерді жеткізу уақыт кестесіне сәйкес жүзеге асады. Тұрақтандыру қорлары мен жедел қоймалар резервті сақтап, коронавирус өршитін болса, дер кезінде қимылдауға мүмкіндік береді. Бастысы дәрі-дәрмектерді медициналық ұйымдарға уақытылы жеткізуді қамтамасыз ету. Гүлмайдан Нұржанқызы, Сәния Көпжасарова, Василий Вережников, Көкші ақпарат.